сурет ұлы өнер. Қылқаламның ұшындағы бояу суретінің ішкі жан дүниесіндегі ойын, тұтас дүниетанымын, кенепке кескіндейтін таланттылардың дағдысы. Бүгінгі кішкентай кейіпкеріміз Лана Жанболаттың бойынан ерекше қабілет байқалады. Ендеше талант хабарында осы әдемі сурет өнерін айтатын боламыз. Сурет сызудың сырлы әлеміне терең бойлаған жасампа жеткіншек Лана Жанболат Дастор кентінің тумасы. Қаршадай қыздың ой қиялындағы өнерге деген талпыныс өздігінен оянған. Ол алғашқы туындысын аяулы анасының портретін қарандашпен салудан бастаған. Бұл картина бала жүрегіндегі махаббат, мейірім мен ерекше күштің есі ана екендігін айшықтап тұрғандай. Ең алғашқы мен А4 суретке салып жүрдім, карандаштармен салып жүрдім. Ол кезде гуаштар болған жоқ, не алмадық. Бірінші басында әжем үйретті, содан бастап өзім интернеттен қарап не оқыдым. Басында қиын болды. Ең бірінші салған сурет менде портрет болды. Анамның портретін салдым. Анамды фото түсіріп алдым. Сол фотодан қарап сурет салдым. Простой карандашпен салдым, интернеттен қарап, қалай салуды. Сосын анамды бірінші скетчбукпен салып алдым, сосын растушевка істедім. Менде әртүрлі хоббиларым бар, мен сурет салам, мен тоқиым, мен картонның неше түрлі қолөнер, сосын видео монтаж жасай алам, видео түсірем, мультфильм, анимация жасайым. Бәрі суретпен айналысты. Ол мен өзім қызығып, өз мультфильм шығарамын деп, сол қызығып өзім салып үйрендім. Интернеттен қарап, қандай приложение керек, не істеу керек, қандай монтаж жасау керек, сол бәрін үйреніп салдым. Достарым қызықты қалай саласың, күшті саласың деп сұрады. Көп досым творческаға жақын емес. Сурет салуды дамыту үшін мен бір дополнительный сабақтарға барып едім, бірақ олар ауыл болған үшін ашар болды. Сол өзім үйренем деп шештім, интернеттен қарап оттым. Қандай сурет, қандай форма, размері қандай, крас қандай краскамен салады. Масляный краскамен болса, ол аймен кетеді. 3-4 ай кетеді. Гуашпен салсаң, ол ары кетсе 4-5 сағат кетеді. Дәл қазір бізге Лана өзінің сүйікті ісі ақсүйде тәттілер пісіреді екен. Дәл қазір бізге қалай пісіру керектігін көрсетеді, иә? Бүгін мен пончик пісірем деп шештім. Оған қажет ұн, шекер, тұзбен аралас, дрожжи, 2 жұмыртқа, жылытқан сары май, сосын сүт. Ең бірінші біз сұйық тағамдарды ыдысқа құямыз. Саған жалпы осыдан енді тәттілер пісіруді бір үйретті ме, әлде өзіңнің қызығушылығыңмен жасайсың ба? Тәтті пісіруді мен өзім үйрендім, өйткені мен өзім тәттіні жеймін. Сол тәтті пісірем деп өзім интернеттен қарап үйреніп өзім пісірдім. Жалпы қанша жасыңнан бастап асүйдің тірлігіне осы тәттілер пісіріп бастадың? Так, мен тәтті тағамдарды вообще 10 жасымда пісіріп бастадым. Біз қазір пончиктің қабырын жайып жатырмыз. Соған дейін мен саған бірнеше сұрақтар қояйын, иә? Жалпы сурет салған уақытта нені ойлап саласың, сол тақырыпқа қарай ойланып отырасың ба, әлде жай ғана ойыңдағы дүниені суреттей сала саласың ба? Сурет салғанда мен тақырыбына қараймын, қандай тақырып. Ол адам болса, адам не ойлайды, адам қандай ойлайды, сол қандай беттер чертасын қандай болады, соның бәрін ойлап отырамын. Енді кесу керекпіз. Мен жайлап сала берейін, мына пончиктерді. Үнмен сеу жібереміз. Сеу жіберейік. Пончиктің формалары дайын, енді бетін жауып, май қызғанша күтуге болады. Мінекей біздің Лананың пончиктер дайын, ендеше пісірейге. Кек.
шайды құямыз. Әдем болып пісі жатыр. Қызарған бетте екінші айналдырамыз. Міне, алғашқы пончиктер дайын болды. Қандай әдемі біздің Флананың пончиктері. Біздің пончикіміз дайын, енді шоколадпен глазур жасаймыз. Қалағанымызша шоколадты жасаймыз. Мен көмектесің саған құтықында шоколад. Пончиктеріміз дайын болды, біз көрмегенде күрсе қандай әдемі пончиктер шыққан мәнеке. Енді мен тәттілеп жайшамыз. Лананың бойындағы лағыл өнер тумысынан тұла бойына тұнған анық. Оның анасы бала күнінде суретші болу дармандаған. Алайда тіршіліктің өзгеше өріс алған арнасы Салтанат Бесенованы басқа мамандықты таңдауға мәжбүр еткен. Қызының бойынан бала арманын көрген ана талантты жеткіншекке ерекше қолдау көрсетеді. Кішкентай кезінен енді қолын картасы түспеді. Уже білді. 3 жасында уже жарлардың бәрі сурет салып жүрді. Содан бастап сол манандай краскілерін алып беріп жүрдім. Неге мына суреттерін салып алып қойып, жинап қойып сөйтіп жүрдім да. Сосын уже кішкентай кезім мына олимпиадаларға қатыстырдым. Өзім кішкентай кезімде сурет салдым. Мектеп кезінде сурет салдым. Жоғары оқуға түсейін де, оны Алматыға ешкім жібермеді да, мен үлкендер. Қорықты да өткен аяққа жіберуге. Ол мамандыққа түсе алмадым. Бірақ бухгалтерияға түстім. Үйірмеге қатысқан жоқпын. Самоучка өзі үйренді. Кішкентай кезінен басталды ғой енді. Сосын мынандай мына қазір конкурстар көп қой. Соларға деген заявка беремін өзім. Қатыстырамын. Мектептен қатысады, мектеп атынан. Сөйтіп орын алып жүр. Сол сурет саламын дейді, мен айтамын, салғым келіп тұрса бара ғой деймін. Уже бүкіл шаруадан босатамын. Бара ғой деймін, сол манаға кетеді, сол комнатына барады, мына бөлмесіне кіреді де, есігін жабады, содан шықпайды ол. Сурет салып болады, шықты, болдым мама салып болдым дейді. Сол шығады, иә, барып қараймын. Бірақ ешқандай комментарий еште айтпаймын. Жақсы жағын айтамын ғой енді, кейбір жерлер болса мен айтпаймын оны. Қазірде қандай ошибка бар, өз үйренген жас сен бір айтқаннан көр деген. Қазір жастар енді мына қарайтындар аниме ғой. Аниме қарайды, мультфильмдер қарайды. Қазіргі персонаждар қызық-қызық персонаждар баяғыдай емес та. Басында таңғалатын, оны неге басқаша кукла сияқты көздері үлкен мындай. Енді ол қазір үйреншікті, уже көзіміз үйреніп көріп-көріп салып-салып. Лана суретшілік өнерден бөлек тоқма тоқудың да шебері. Ол жаны қалаған стильдегі киімдерді өз қолымен тоқып алады. Түрлі түсті жіптерді шалып тоқудың күрделі әдісін тоқмашы қыз нағашы әжесінен үйренген. Ал оның тоқма бізін ұстамаған қатарластары бұл өнеріне таңданыспен қарайды. Өз фантазиямды ашып, өмірге қалай қарайтын көзқарасымды көрсетім келеді. Қазіргі заманда адамның правы выбросы жоқ. Біреу көздерін жауады бір-бірінің. Сон көрсетейін деп едім. Олар бірінші басында түсінген жоқ мағынасын. Бұл не деп не істеді? Көзі жоқ қой, аузы не мындай? Көзі жоқ, аузы жоқ, неге мұрны мындай, шашы не мындай, мұндай түсі болмайды деп. Достарым бірінші в шоке были. Айтты, қалай тоқисың деп, қалай нерің жетеді деп, отыру керек, ұзақ қой деп, қолын тап қалмай ма деп, отырған айтады ішіне. Бос уақытым болса үйретейінші деп. Сосын не, маған прикол ұстайды, әже ұқсайсың дейді. Маған сенің стилің детский дейді. Сосын андай необычный дейді, андай өз возрастыма сай емес дейді. Бұл менің стилімді ойлайм. Менің өз-өзімді ашам сой. Ой қиялы жүйрік Лана өмірде де қарапайым, тіл алғыш, елгезек, тиянақты бала.
ол өнердің ерекше иірімдерін үлкендердің әңгімесінен, тәлім-тәрбиесімен ұштастыра игерген. Содан болар, салған суреттері мен тоқыған бұйымдары қандай әдемі, үйлесімді, жинақы болса, өзі де жетелі, көрегенді жеткіншек. Тоқманы өзі тоқып, сосынан нағашы әжесінен үйренді. Тоқып, барып, үйіне барып, үйреніп, кішкене қалай тоқиды. Содан кейін енді өзі интернеттен қарап, анан тоқып, үйренді. Содан кейін енді өзі бір деңе тоққысы келсе, телпек, қопты, бір деңе тоққысы келсе, өзі түнімен тоқиды, таңертең соны сабаққа кетіп барады. Өзінің арманы енді осы суретті оқуын оқысы келеді. Енді бұл нет алмай қалдық енді, ауылдарда жоқ ондай оқулар, енді алыста болып тұр, енді 11 бітіргесін енді өзінің армандаған оқуына барады, соң бітіргесін енді шетелге кеткісі келеді енді, өзінің суретінің құғып, арғаты жалғастырып, сәрекеттерді бәрі үлкен кісін жасағандай жасайды, дүкінге жіберсең таптен ақтай қалып бәрін жеткізіп әкеледі енді, үйдің шаруасына да, өзінің тамақ пісіруіне де, бәріне де енді мұғым деп айтуға болады енді. Замандастарынан ойы озық, қиялы жүйрік өнерпаз. Отбасында ғана емес, қатарлас достарының арасында да үлгілі оқушы. Лананы сыныптастары сырлы суреттердің автор ретінде ғана емес, ашық мінезді, айтар ойын бөкпесіз жеткізетін дос санайды. Лананы суреттері өте ерекше және де өте шынайы болып көрінеді. Қандай жанрда сурет болмаса да, ол суретте суретке қарап оны жеткізу қиын. Сурет өте шынайы, ішінде өзінің бір мәнісі болады. Өзі адамға көрсеткісі келген затты көрсете алады. Сабақ өтіп жатқан кезде мүмкін қызық емес оқпалар өзінің әлеміне кіріп кетіп сурет салып отырады әртүрлі. Көпшіліктің ішінен бөліне алатын, іштеңінен қорқпайтын, өзінің ішіндегі әлемді сыртқы әлемге көрсетуге ешкімнен ұялмауды сонымдары жақсы көрем. Және де Лана сонымдарының бірі. Жаңа образдармен келгенде, немесе ерекше образдармен келгенде мен қуанам. Лана, саған ерекше рахмет. Бүгін бізбен бірге болып, тәтті тоқаш дайындап, әдемі суреттермен бөлісіп жатсың. Ерекше ойларыңмен де ортаға салдың. Ендеше бүгінгі біздің хабарымыз осы жерден аяқталсын. Иә? Аманда, саулықта бола ғой. Кез келген адам суретші бола алмайды. Ол үшін өзіңмен бірге бір дарын туылуы тиіс деген қағида қате. Өйткені адамға ең алдымен ынта жігер арман болса болғаны. Келесі талант хабарында жүздескенше аман сау болайық.